Енді санаулы күннен соң елордада басталатын экспода Украина электр қуатын өндіретін жалюзи, пассивті үй, күн концентраторларын, инновациялық желі турбиналарын және басқа да көптеген жобаларын көпшілік назарына ұсынбақ. Сонымен қатар ұйымдастырушылар ұлттық күнге арналған кең ауқымды бағдарлама дайындап жатыр. Украина астанадағы экспо көрмесі кезінде өз жетістіктерін шығармашылық өкілдерінің энергетика сұранымен паш етпек. Қатысушылардың арасында энергетика саласының көшбасшыларымен бірге жаңа жоба авторлары да бар. Оның ішінде Украина мен Қазақстанда қойылған жел құрылғылары мен тамадағы жалғыз мультимегаватты құрылғы өндірісіне куә болуға болады. Яғни көрме қонақтары баламалы қуат саласындағы жетістіктермен бөліседі. Жақында біз 2-3 мегаваттық жел құрылғыларын нарыққа шығардық. Мұндай қуат көзі ТМД аумағында ең алғаш рет қолданылмақ. Әзірге мұндай өнертабыстар көп емес, бірақ бизнес саласында болашағы бар жоба саналады. Мамандардың пікірінше, Украина алдағы 10 жылда мұндағы энергия саласында үлкен серпіліс жасайды. У нас той комплекс, який сьогодні не є. Бізде қазір толық жүзеге аспай жатқан жобалар бар. Ал көрме соларды дамытуға мүмкіндік береді. Көптеген елдердің энергетикалық компаниялары, әсіресе Қытай, Үндістан және Қазақстан біздің өнімдерге қызығушылық танытады деген ойдамын. Украинаның баламалы қуат көзін қажетті деңгейге жеткізу үшін шамамен 12 миллиард доллар қажет. Украиналықтар бұл инвестицияның бір бөлігіне экспо кезінде қол жеткіземіз деп үміттенеді. Підготовлених проектів у нас буде як мінімум 25. 25 дайын жобамыз бар. Баламалы энергия Энергетикадағы бір жобаның құны 10 миллион доллардан басталады, яғни әрбір жобаға инвестор табылса, онда ол қосымша 5-10 миллион доллар қаржы тартуы мүмкін. Бұл ел 15-ші маусымдағы ұлттық мерекесі аясында қонақтар мен қала халқына керемет ойын-сауық бағдарламасын ұсынбақ ниетте. Қазір дайындықты Евровидениені ұйымдастырушы топ қолға алған. Украинаның ұлттық күнінде Қазақстандағы украин ұлтының өкілдерінен құралған ұжымдар өз өнерін көрсетеді. Концерттен кейін ұлттық павильонға дейін тулар парады ұйымдастырылады. Сондай-ақ Украинаның көрме бұрышы таныстырылады. Украина үшін экспо бірегей жоба. Өйткені мерекелік іс-шараға бюджеттің бір тиыны да жұмсалмаған. Барлық қажетті қаражатты демеушілер бөлген. Айнұр Қуатқызы, Анна Панашук, Михаил Мищенко, Хабар 24, Киев.